биыл облыста әлеуметтік маңызы бар тауарларды тұрақтандыру қорына сатып алуға екі жарым миллиард теңге бөлінген қазіргі таңда қорда он бір тоннадан астам өнім және алты мыңға жұмыртқа бар бүгін әлеуметтік маңызы бар азық түлік тізіміне он тоғыз тауар кіреді оның он төрті бойынша тұрақтандыру қорына өнім сатып алынған өңірде өндірілмейтін қант күнбағыс майы және күріш еліміздің басқа облыстарынан сатып алынады қалғаны жергілікті тауар өндірушілердің өнімі қазір қысқа көкеністердің қоры жиналып жатыр радуга жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қоймаларында сақталады азық түлік тұрақтандыру қорының сауда орындарына күн сайын супермаркеттерге аптасына үшірет, рет ал сауда орындарына екі мәрте жеткізіледі ауылдық дүкендер тұрақтандыру қорымен жұмыс істейді өтінімдерді аудандардағы кәсіпкерлік бөлімдері қабылдайды